Не жаман? Есерсоқ болса ұл жаман, есуас болса қыз жаман, татымсыз болса тұз жаман, ерімесе мұз жаман, асу бермес құз жаман, табаннан өткен сыз жаман, тамшы өтсе үй жаман, шер тарқатпас күй жаман, сөзді ұқпас ми жаман. Заман туралы айтқаны. Ертеңіне сенбейтін күнің болады, бетіңнен алып түсер інің болады, алашыбар тілің болады, дүдәмалдау дінің болады, әйелің базаршы болады, еркегің қазаншы болады, кейбір жерге теңеледі, әйел ерге теңеледі, бір-біріне қарыз бермейді, шақырмаса көрші көршіге кірмейді. Мөңке биден. Біле жүрсеңіз, адамның ең үлкен жауы өзі. Өмірдегі ең үлкен ақымақтық өтірік айту. Өмірдегі ең үлкен жеңіліс менмендік. Өмірдегі ең үлкен қайғы көре алмастық. Өмірдегі ең үлкен қателік өзін жоғалтуы. Өмірдегі ең үлкен жөнсіздік рахмет айтпау. Өмірдегі ең үлкен өкініш өз қасиетіңді бағаламау. Өмірдегі ең үлкен қадам жығылған соң қайта тұру. Өмірдегі ең үлкен шығын сенімді жоғалту. Өмірдегі ең үлкен байлық денсаулық пен ақыл ой. Өмірдегі ең үлкен жауапкершілік адал ниет. Өмірдегі ең үлкен құт береке кең пейіл. Өмірдегі ең үлкен олқылық түсінбестік. Өмірдегі ең үлкен жұбаныш имандылық пен ізгілік. Адамзаттың 9 жауы. Басты жауың жалқаулық, сорлататын жаныңды. Осалдығың аңқаулық, соқтыратын саныңды. Жасқаншақ болсаң, ұралар қоралап қойған малыңды. Жалатқызбас жасықтық аузыңдағы балыңды. Өтірік айтсаң өңмеңдеп, жоғалтасың арыңды. Өсек терсең телмеңдеп, суға кетірер салынды. Көпірме босқа мақтан ғып, түкке тұрмас барыңды. Көрінгенге жалпақтап, бола алмайсың жағымды. Біреуді алдап арбаумен, аша алмайсың бағыңды. Бұл дүниеде не жаман? Бұл дүниеде не жаман? Бірге туған туысың дұшпан болса сол жаман, қолындағы барыңды көре алмаса сол жаман, өсек айтып сыртынан жамандаса сол жаман, жақсылықты түсінбей қараласа сол жаман, ағайынды бауырды алаласа сол жаман. Бұл дүниеде не жаман? Сеніп жүрген адамың сатып кетсе сол жаман, жүрегіңе жазылмас жара салса сол жаман, адал ішер асыңды арамдаса сол жаман, қулық сақтап ішіне қақпан құрса сол жаман, қараулықпен басыңды дауға салса сол жаман. Бұл дүниеде не жаман? Ардақтаған ұл қызың беттен алса сол жаман, үмітіңді ақтамай жолда қалса сол жаман, ақыл айтсаң тыңдамай кердеңдесе сол жаман, көрінгенмен көшеде селтеңдесе сол жаман, қартайғанда қарамай тастап кетсе сол жаман. Өмірдегі 7 жетім. Өмірде 7 жетім бар. Өмірде ата-анасы жоқ болса, бала тас жетім. Халқына сенімсіз болса, хан жетім. Ханы ақылсыз болса, халқы жетім. Суы жоқ, құдық жетім, досы жоқ, жігіт жетім. Шәкіртсіз ұстаз жетім, қызы жетесіз болса, ана жетім. Ата-ана ақылы жерде қалса, бәрінен де сол жетім.